садағасы деген неге? Ар деген әділдік дейді. Қалай? Малыңды сен жаның сақтау үшін сатасың да, жаныңды әділдік жолына қиясың ғой. Жаның арын садағасы дейді. Енді арда бол қазақ дейді, арда бол дейді. Әділдікте бол дейді. Қара енді ара. Ар, ал, асу деген сөз бар ғой. Ар, аз, асу деген сөз бар ғой. Енді сен атың кім өссің? Сен атың кім? Бақтияр болады. Енді Бақтияр, мына жерде жақсылаттың да. Мен саған тілек айтам. Асу биіктерге дейді. Асулардан ас деймін, я? Әмин. Мен сөйлеп айтам. Енді сол қарайын. Ар, ал, асып, ар, ал, асу дейді. Арал асу, арал асып жатамыз екеуміз. Бақтияр менен жақсылық жасаса, мен оған жақсылық жіберем. Сен маған көмектесем, мен саған көмектесем. Сонда ар алысып жатырмыз, әділдік алысып жатырмыз. Әділдік болған жерде араласамыз ғой, я? Аха? Сонда ар ал деген сөз, әділдікті ал да, ар ал ас дейді. Тұқым енді ара. Ар аз дасу дейді. Енді ар аз деген әділдік аз дейді. Ар аз, әділдік аз. Енді ара. Мен саған көмектесем, сен маған көмектеспейсің. Мен саған жақсылық жасайын, сен маған жасамайсың. Әділдік жоқ қой, я? Мен араздасам ғой сол кезде, я? Араздасып кетем, я? Қой, құрсын, сенде әділдік жоқ. Сен маған көмектескен жоқпын деймін да, мен сенен араздасам. Енді сен менің тұмсығымды бір берсең, мен саған арыз жазам ғой, я? Сотқа барып, арыз. Әділдік іздеймін ғой, әділдік. Мына Бақтияр, Иоптар, достар, мұрнымнан ұрған дұрыс па, дұрыс емес пе деп, әділдік іздеймін, арыз жазам. Сонда қара, қазақсың сонда ар деген әділдік па? Енді қара, мына әлемде Қытайлар амандасқанда қарын аш па, тоқ па деп амандасады өз тілінде. Қарын тойса болды ғой. Ал енді анау еврейлер шалом алейкум дейді, мейірбан, бейбітшілік дейді. Арабтарда ассаламу алейкум, мейірбан, бейбітшілік саған дейді. Бірақ ар болмаған жерде бейбітшілік бола ма? Жоқ. Қазақ сонда ең жоғары айтыпты ғой. Әлемде армысың деп амандасу деген, арда бол деген. Әділдік болмай, бейбітшілік болмайды деп, қазақтың амандасуы әлемдегі ең жоғары ма екен? Дәл өзі. Сондықтан арда болайық, жігіттер. Ассаламағалейкум деп маған айтпай-ақ қой. Ең бірінші арда болған жерде бейбітшілік пен бірлік болады. Ал ар болмаған жерде жаңағы бейбітшілікте, тыныштықта ассаламағалейкум деп болмайды. Түсіндің ба? Дұрыс айтып отырсың. Сондықтан мен сенден айттым ғой. Аллах